Жамбыл облысында ессіз иттер енді қарулы күштер қатарында қызмет етеді. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығының мамандары арналы орталықтан төрт аяқты көмекшінің бірнешеуін таңдап алды. Есіне қажетсіз болған жануарлар әскерде қандай қажетке жарауы мүмкін? Әріптесім Мерей Байет анықтады. Сәбит Жаманов жұмыс істейтін 63-те 563 әскери бөлімінде 10-ға жуық қауіпсіздік бекеті мен бақылау пункті бар. Ал ондағы әскерилерге иттің көмегі қажет ақ. Сондықтан жауынгерлер бүгін пана жайдан екі төбетті асырап алды. Әскери бөлімде қарауылдардың жанына осы иттің пайдасы өте көп. Қарауылда дауыс белгісін беріп тұратын бізге ит қажет болғаннан, ит жанашыры ретінде осы екі итті алып жатырмыз. Осы иттермен енді айналысатын қарауыл жеке құрамдары бар. Сол кісілерге мен жеткізіп беремін. Ол кісілер ары қарай өздерімен үйретіп, тамағын беріп, қарайды. Осылайша аймақтағы 5 әскери бөлім мамандары қызметке жарамды деген 10 итті таңдады. Енді олар әскер аумағына барып, түрлі тапсырмаларды үйренеді. Кейбірі механикаландырылған бригада мен тау сақшылар ротасына аттанса, ендігісі Тараздағы әскери бөлімдерде күзетшілерге жәрдемдеседі. Қарулы күштер қызметкерлері қайырымды істі өзге өңірдегі әріптестері де жалғастырады деген сенімде. Әскери бөлімшелерге 10 шақты ит алып кету ол біз үшін өте маңызды. Өйткені бұл иттер ертең далада қалмайды, ертең адамға қауіптің туғызбайды. Бұл иттер біздің отанымызға қызмет етеді деп сенеміз. Тараздағы бұралқы иттерге арналған орталық шілде айында ашылды. Қазірге дейін мұнда 150 жануар әкелінген. Мамандар оларды жуындырып, тазалап, екпе салып, иесі табылғанша қадағалайды. Ал иесіз иттер алам деуші тұрғындарға беріледі. Бүгінгі дейін облыс тұрғындары осы жерден 40-тан аса салпан құлақтыны асырап алған. Мерей Байет, Бақшан Бапаев, Елдар Байділдә, 24 KZ, Тараз.